екі ғасыр бұрын өткен, аңыз боп ел ішіне тарап кеткен. Арғы атасы Керейдің сары руы, айтайын бір әңгіме Жәнібектен. Жәнекең жиырмаға келген жасы, бұлшық етті бурасан зор тұлғасы. Жауырынды иықтағай қасқа бақты, ер жүрек батырдың бар нышанасы. Денесі еңгезердей бойы сұңғақ, кеудесі еңкіш емес біткен шалқақ. Кішпейіл кең мінезді кешірімді, тұрмайтын жақын жатқай өзім бұлдап. Ей Жәнібек танылған ер, қазақ жаққа жайылған батыр даңқы әр тарапқа. Досымбек өмірдейтін асқан батыр, Сарыүйсін нағашысы батыс шақта. Досымбекпен өмірдің даңқы шыққан, Алаштан 300-ді атын ұққан. Дуылға сауыт киіп қылыш ұстап, дұшпанын қарсы келген жерге тыққан. Жәнекең нағашымды көрейін деп, бір барып амандасып келейін деп, қасына жолдас болып көбешерді, жалғыз жүрме мен ертіп жүрейін деп. Талай уақыт өтеді, сырмалы кепештен түгі бір тұтам өтеді. Ай 8 күн жол жүріп Сарыүйсінге жетеді. Нағашы тегін сұрасаң, Досымбекпен өмірді, жиенім менің келді деп көңілі өсіп семірді. Жиенін көріп қуанып, Досымбек жылап егілді. Нағашысын көрген соң Жәнібек болды көңілді. Нағашы тегін кім еді деп сұрайтын заң бар тегіңді. Нағашысы кім болса ұқсатар соған өзіңді. Нағашысы сыншы екен, жиенім байқап сынады. Ұрпағым батыр болар деп жиенге көңіл тынады. Келісімді келбеті Досымбекке ұнады. Ер тұлғалы денесі көргенді қайран қылады. Досымбектің жиені Сарыүйсінге ұнады. Жиеннің кімде бұраны ұл қариялар сұрады. Абақ Керей елі деп Досымбек жауап қылады. Кесек бітім келбеті жиылған жұртқа ұнады. Екеу болса бірі деп, бірі болса өзі деп нағашысы сынады. Досымбек таңда оянса Жәнібектің жанында екі көкбөрі тұрады. Көкбөрі дарып жүргенін Досымбек өмір ұғады. Кеудесі алтын бөксесі жасық деп мұны сынады. Ақылы асқан данышпан көреген көптен қырағы. Көп қишықпай қайтам деп көкбестіні сұрады. Нағашы атасы берсе де балалары бермеді. Бермесең де алам деп онан арман өрдеді. Көкбестіні беріңдер, жиенді қабыл көріңдер. Жиен назар қиынды, бұл сөзіме сеніңдер. Біреу болса өз екен, екеу болса бір екен. Көкбөрі дарып жүр екен, еліңді шауып кетеді. Тақты күңе жетеді, тұлпар болса ерменсін, бере салсаң нетеді. Нағашы атасы берсе де балалары бермеді. Бермесең де алам деп онан арман өрледі. Ей жалғыз менің жиенім, билігім менің келмеді. Мен берейін десем де балаларым бермеді. Көкбестінің інісін отырмын саған бергелі. Сауытымды да берейін, не қыласың өңгені. Назаланбай разы бол, осы болды қарағым нағашыңның бергені. Енесі Көкбестінің көк құнан бар. Қарағым ренжімей сен соны ал. Келер жылы Абылай жорық қылмақ, қорқпасаң батамдалдай сен соған бар. Қазақты бұдан бұрын қырғыз шапқан, қан төгеп малын тонап ықсыратқан. Айланып Алатаудай қырмасып, дайындық соған Абылай жасап жатқан. Ей қорқпасаң бар дегенге ашуланды, бестісін әкетсем деп бір ойланды. Бермесе Көкбестін аясқа сойсын деді де шалқасынан жатып алды. Көк құнан қыс айналып шықты дөнен, жиылды Абылайға көппен көлем. Батырын бар 300-дің түгел жидеп, Абылай жарлық қылып айтты терең. Қайындық жасап елдер дүрмек болды, түрлі көп жүрген жері сүрдек болды.
керейден ілескен 12 адам Жәнекең солармен бір жүрмек болды. Жәнекең көкдөненге мініп алды, сауыт сайман урален іліп алды. Сауыт киіп сайдан еп алғаннан соң сыртына төгі шығып айбаттанды. Ей Абылай бас қолбасы, әскер басы, мөлшері 40-қа келген жас шамасы. Хан болып тақ отырып үкім сүрген қазақтың сол тұстағы патшасы. Қырғызға барып соғыс қылмақшы боп, жаулап елен үйіп малын алмақшы боп, жарлық қып жалпақ елден батыр жиды, ойранды Алатауда салмақшы боп. Қалың қол жүріп кетті Алатауға, олжалып береміз деп жұртқа сауға. Көтеріп Абылайдың алтын туын, ұран сап батырларда ай кетті жауға. Абылай көк атты бір бала көрді, анықтап байқай алмай шала көрді. Жәнекең көлделеңдеп өтіп еді, Абылай көз қырын сап қала берді. Батыр көп бұл қосында нелер мықты, мінгені өңшаң саңлақ тым жүрісті. Жәнібектің сыртынан байқап қалып, Абылай көкдөненге көзі түсті. Абылай екі батыр шақырыпты, бұларға берді бұлай тапсырықты. Бүгін кеш жетер жерде бір мола бар, екеуін сол молаға жасырыпты. Кешке жақын молаға бала барсын, моладан бала барып отын алсын. Баланы барғаннан соң шошытыңдар, жарылып жүрек қабы өле қалсын. Бала ғой олжалуға бара жатыр, ойлаңдаршы бола ма бала батыр. Біреуің астыңдағы атталыңдар, соғыста шошиды да ай өледі ақыр. Екі батыр елден озып кетіп қалды, барды да көрге түсіп жатып алды. Ақшам бата қалың қол көшіп келіп, молаға таяу жерге қона қалды. Қалың қол түсіп жатыр су бойына, әлгі айтқан ханжарлығы бар ойында. Қатыбас көпті көрген сақа біреу сыр бермей сөйлеп кетті өз жайында. Ей бала сен тезірек молаға бар, қолыңа мықтырақ бір арқан абал. Шай қайнатып ішетін отын әкел, отын жоқ көрмеймісің шай қайнатар. Жәнібек сол молаға жетіп барды, түсі қап көкдөненді байлап салды. Жүгініп отырағап Құран оқып тұрды да моланы талқандады. Екі батыр қабырдан қарғып шықты, бұларда осал емес асқан мықты. Моламды неге бұзып жатырсың деп бір өкіріп біреуі бақырыпты. Екеуін екі қолмен ұстады енді, Құран оқып ақыңды бергем деді. Өлген аруақ сен түгілі тыр, Абылай өлгелі аштан әне жатыр деді. Деді дағы екеуін лақтыр денді, тегеуірінді тырнағым батыр денді. Бұлдағы отынды өңгөріп ап, алдына қостың әкеп тастай берді. Осы алғаш Жәнібектің байқалғаны, жүрегін қос батырдың қайтарғаны. Жас бала екеумізді лақтырды деп арланып Абылайға айта алмады. Топ жарып дүрілдеген 15 батыр, аралап Алатауды келе жатыр. Аралап Алатауды келе жатса, алдында бір айдақар жылан жатыр. Көргендер айдақардан жаман састы, айдақар жұтады деп кері қашты. Бір жылан мұншамызға не қылар деп Жәнекең көкдөненге қамшы басты. Көкдөнен көк күршейді қамшы батып, алдына қалың қолдың шықты атып. Батырдың айбатына шыдай алмай, айдақар мысықтай болып қалды жатып. Куілдеп Алатауға келеденді, бас аяғы жиылып түгелденді. Ертең сәрі соғысты бастамақ боп, Абылай осылайша жарлық берді. Қалың қол таң сәріде атқа мінді, атқылап шапқыласып басып кірді. Сайданып аңдыған жау тисін болмай, қапыда қырғыз жақты қойдай қырды. Тебінді бол дәуелге кірген жерде, адамды шығындады жүрген жерде. Қырғыз қашып орынын қазақ басып, өктемді қылды қазақ жүрген жерде. Мал алды сан-санақсыз ақсыратып, найза шаншып майданда садақ атып. Айдана күзет қойып қарауылға, тынықты қалың әскер түнде жатыр. Озамықтап күн шықты, күн астына қараса, будақ шаң шықты, шаң астына қараса. Қисапсыз қалың жау шықты, араласып екі жақ. Қызылғанға мал шықты, садыр шықты бұрқырап, жосыдыған зырқырап. Долан жирен астында, оқ тигізбей зырқырап. 18-де жасы бар, отау үйдей басы бар. Қазақтан барған ерлерді жер қалмады жасырар.
шырқылдай сапырып, қазақтан барған батырдың қырып жүр бәрін жапырып, найзасын сілтеп ұрып жүр, жүрген жерін сырып жүр, қарсы келген батырды шырпылай көрмей қырып жүр. Қырғыздың қолы басты ғой, қазақтың қолы қашты ғой, ақтан елге оқ тиіп, Абылай хан жаман састы ғой. Жәнекең айтты барайын, найзамды қолға алайын, садырменен кезігіп бір шайқасып қалайын, садырды жер қоштырып долан жиренді алайын, садырменен алыспай ақ жүнгіні салыспай, іздеп келген жауменен бір шайқасып қалыспай, тұрғынды анып алыспай, қызылғанға батыспай, босқа қайтсам ұят болар, жекпе жекке қатыспай, қылыш алды қынынан, ойын емес шынынан, шу дегенде көктенен жұмырланды қырынан. Жәнекеңнің мінгені көктелгілік көкденен, келе жатқан садырға қарсы тұрды көлделік, ителгідей ілісті, түрікпендей түрісті, бурадайын шайнасты, бұқадайын тіресіп, айғырдайын алысып, сарт-сұрт етіп қалысты, бірінші қару жұмсалып, шашақ найза салысты, тарықпай найза қағысып, аңғысты да алысты, жұлысқан екі арыстан намысына қарысты. Білгізді, шауып келіп шаншқанды көкдененнің артына, Жәнібекті мінгізді, ерге мініп алады, аса қайраттанады, шырқылтайың осау деп садырға найза салады, садырды жер құштырып долан жиренді алады, айбаттанып аттанып айғайнап ұран салады, долан жиренді мінген соң шолып атқа қайтады. Абылай жаяу жүргенін Жәнекең көріп байқады, көкдененді қосарлап көлделең әкеп тартады. Абылай да байқады, атқа мін деп айтады, хан арланып тіл қатпай басын бірақ шайқады. Қараның атын мінуге қағарлы хан арланды, атыма қалай мінбейді, Жәнекең бұған таңданды, хан қарасынып тұрғанда Жәнекең ойлап байқады. Ей мынау атқа мінбесең, менімен бірге жүрмесең, өлтіріп қырғыз кетеді, бізді сайқы етеді, жаман атқа келтірмен, онан да өзім өлтірем деп Жәнібек шамданды, қанжарында қамданды, қорқып атқа мінді хан, хан алдынан қарсы алды, қоста жатқан барлық жан қырғыздан үйіп жылқалды, ереулеп бүрген тынысталды, жауын жеңіп жайғасып, тынығып тыныш дем алды, тынығып демін алған соң көкденен берген батырды хан көруге ойланды, садырды жойған батырға ханды ішінен таңданды. Хан айтты шабарманға атыңамын, бір жұмыс тапсырамын саған бүгін, көкдененді майдандай берген біреу, біле алмадым соның кім екендігін. Жетектеп көкдененді барып келші, иесін іздеп барып тауып келші, атыңды хан қолынан алыңыз деп шақыртып оны осында алып келші. Жетектеп көкдененді аралады, көрген жан көк тұлпарға таңғалады, аралап қос біткенді жүргенімді Жәнекең атты көріп тани қалды. Танысаң ханға жүріп атыңды ал, бұл жайды ханның саған айтары бар. Ханға несін барамын, бір тай үшін келмеді деп ханың айбарды айта сал. Шабарман сонымен келді қайтып, батырдың бірнеше ауыз сөзін айтып, қалдырмай тірегенін сөйлей берді, бұлжытпай айтқанының бәрін айты. Бармаймын шақыртса да ханнан не алам, не айтпақ шақыртқанда ханың маған, дегеннен соң бар деп көп айтып еді, деді ол оң дүзесін берсе барам. Хан айтты неге ертпей келдің деді, осы жолы ерлігін көрдім деді, батырға кішілік қып ертіп әкел, сұраған оң дүзесін бердім деді. Шабарман кеп хан өзі келмек болды, қайталап сізді анық көрмек болды, өзің бар жолыңды шай батыр балам, хан сізге оң дүзесін бермек болды. Ей тілегім орындалса барайын деп, ханның да оң дүзесін алайын деп, атына мінді дағы жүрді солай, хан сыйына кездесіп қалайын деп. Жаратқан батыр қылып Жәнібекті, ерлікпен әперген сол жаудан кекті, қосына Абылайдың кірді дағы, жантайып тізесіне жата кетті. Ханымыздың оң тізесін жастанды біреу дегенді,
Тіленші де естиді, естіген соң тіленші Абылайға кебеді. Хан Абылай, Абылай сұлап бір жатқан алдыңда мынауың кім деп еді. Мұның өзі серім ғой, қамалға шапқан берім ғой. Тіленші биінен кетті, еркелеткен өзім ғой. Қамал бұзған ерім ғой, мың кісілік берім ғой. Тіленші биінен кетті, еркелеткен өзім ғой. Солай деп хан Абылай құрметтепті, батырға ақ ту әкеп тарту етті. Туылға сауыт сайман құралдардан батырға сауғамыз деп сыйлық етті. Онан көшіп бір жерге келіп қонды, ол күні сол арада еру болды. Анадай аққан өзірін ағаш көріп, түбіне сол ағаштың батыр келді. Ағаштың саясына Жәнекең кеп, отырды беті қолын жуайын деп. Басына сол ағаштың көзін салса, бұтақта бір қыз отыр көлеңкеле. Сол қызға жалт қарады батыр сонда, байқады Жәнібекті көріп олда. Жәнібек қызға әуелі сөз бастады, перизат не себептен келдің мұнда? Ей жау шапты елімізді, жақын күнде болмады содан бері тыныштық мүлде. Соғыстан жан сауғалап жалғыз өзім келіп ем осы араға кешетінде. Шахизада атыңды айтшы кім едіңіз, жөн жайын мен айтайын енді сізге. Менің атым Жәнібек деді батыр, кел бергін сөйлесейік түскін жерге. Жәнібек болсаң саған айтарым бар, бірақ та серттеспесең төкпеймін зар. Садырдың қалыңдық ем шынымды айтсам, түсейін мен өзіңе болсаң алар. Құр қылма ит кетеліп мен пақырды, болайын өзің адал өмірлік жар. Болмаса суға түсіп өлмекшімін, білмеске ол жаланып болған шажар. Қинаса атағымен қыңыр пенде, басымды өзің кесіп өлтір мүлде. Серт қылды үш қайтара ер Жәнібек, тұрам деп уағыдамды Алла біле. Ант ішіп уәделесіп екеуі де, ағаштан айдай толқып түсті жерге. Қолдасып құшақтасып әдеппенен батырменен қосқа келді жүріп бірге. Ей деген соң ер Жәнібек қыза келді, Абылай көремін деп қосқа келді. Сұлуды көрген жерде көзі түсіп, хан тұрып Жәнібекке сауға деді. Мұңы сіздің хан тақсырау бірі біздің, түйелі жауап осы түйін сөздің. Сауға деп хан Абылай ентелеп ет, хан талап кетті дағы екі көзін. Сертім бар қызға қылған беремін деп, серттесіп мұнда алып келгем деді. Сол айтты алмас қанжар жарқ етті де, домалап қыздың басы жерге енді. Сұлу қыз осылайша қаза тапты, батырдан ханда оны ала алмапты. Алғашқы Жәнібектің сапар екен, әңгіме осыменен аяқталды.